Сәлем, YouTube әлем. Сіздермен Ерко KZ десең, ә? Йоу, ассалаумағалейкум, сіздермен Ерко KZ. Мен бүгін любой мобқа айналатын модты көрсететін боламын. Ол үшін мен оны жазып қойғанмын, бірақ сонда да Play Market'тен көрсетіп жібереміз. Ой, память дейді. Морп мод деп осылай жазасыздар. Морп мод бірінші шығады, Mirror Mods деп тұрады. Міне, осыны жаздырасыздар. Мен оны жаздырып қойғанмын. Мына каналда не бар екен? Мод аниме, мод бар, стресс. Короче, мыналардың бәрі шын болса, сіздерге бұларды да көрсетемін. Қазір мен осыны көрсете берейін. Міне, осылай, бұның бәрін мен істегенмін. Міне, осылай жаздырасыздар, сосын оған кіресіздер. Жазып болғаннан кейін ол былай қосылады. What which in inути unity. Ой, оқи алмаймын. Короче, осылай загрузкасын тосасыздар, күтесіздер дегенім ғой. Күтесіздер енді болғанын. Достар, оған кейін сіздер лайк басып, каналға жазылып кетіңіздер. Міне, біздер осылай ашылғаннан кейін мод дейтінді басасыздар. Осының ішінен бүйтіп мына, я мына шетіндегіні емес, я мына шетіндегіні, қақ ортасындағын басасыздар. Сосын мына екеуінің ешқайсысын баспай ақ қойыңыздар. Next дейтінді басасыздар, тағы да next, next, download дейтінсіз. Осының толығын күтеміз. Сіздер оған дейін лайк басып, каналға тіркеліп, колокольчикті тың деп, все деген жазуға қоя салыңыздар. Енді install дейтінді басамыз, launch game дейтінді басамыз. Осылай ойынға жібереді сізді. Импорт запущен. Бұлар менде уже істеп қойған, не нужно мне. Неге десең, мен істеп қойған соң. Ой, короче, міне, морп мод деп. Короче, осылай. Негізі бұл кірген кезде мой наборыйдың ішінде тұрады. Былай глобальный ресурсыйды кіресіздер, сосын былай мой наборыйды басасыздар. Сол кезде былай осы бірінші тұрады. Міне, осылай біресе Алекстің, біресе бағана зомбидің тұрады. Оны активировать дейтінді басасыздар, шығып кетесіздер. Былай мына жерге енді бір жер ашамыз. Новыйдан игровой процесс, выживание, творческий, нормально, нормально. Участникті мына оператор қоя салайық. Бесконечный, давай, давай, бесконечный. Сохранять инвентарды қоса салайық. Ой, ұмытып кетіппін, достар. Қазір күте тұрыңыздар, мен қазір істеуім керек. Ұмытып кетіппін, кешіріңіздер, кешіріңіздер. Қазір оны түзейміз. Бірінші кіріп алсын мынау, осылай тұра тұрсын. Енді кішкене, енді ойыннан шығамыз қайтадан. Сохранять и выйти. Негізі сіздер дейтін алдын ала жер ашатын кезде, былай жер ашатын кезде осылай тұрады ғой. Жер ашып болғаннан кейін, заттарын дұрыстағаннан кейін, мына жаққа набор ресурсовқа кіресіз. Морф мод деп тұрады, соны активировать етесіздер. Наборы параметровқа кіресіздер, мой наборы морф мод, оны да былай активировать етесіздер. Продолжить дейтінді басасыздар, играть дейтінді басасыздар. Сосын қайтадан ойынға кіреді. Ойынға кіргенін күтеміз. Осы видеоны лайк басып кетіңіздер. Шын болса, сіздерде істелінсе, комментарийға менде істелінді деп жазып кетіңіздер. Міне, осындай орман. Енді бір жануарлар болса, жақсы болатын еді. Болмаса жұмыртқасын ала саламыз. Давай, или жүре тұрайық кішкене. Ана плоский екен, осыған кіре саламыз. А то қазір іздеп жүремін дегенше, минуты көп болып кетеді ойынның. Осыған кіресіздер. Мысалға, мына жақта мен жұмыртқа алайын, курицу, корову, ойбай, свину, сосын овцу, осыларды аламыз. Қазір зомбидікін алып көремін. Если че, зомбидікін де тексеремін. Попугайдікі, зомбидікі, зомби. Сосын бұларды істеп болғаннан кейін бізге верстак керек. Верстак, верстакты аласыздар да, верстакты былайынан қоясыз, сосын оған кіресіз. Ол үшін сіздерге мына золотоны мына, жоқ, золотоны мына жаққа, сосын екінші золотоны мына жаққа. Сосын мына жаққа алмазды, сосын железо қайда, железоны ортаға, сосын мына жақтан ок ок жемчуг край мына жерге, сосын мынандай нәрсе шығады, оны былайынан алып аласыздар. Міне, зомбиді қоямыз да. О, қазір открытый лицо көрсете салайын видео. Міне, мен зомбимін, бірақ жанып кеткен, мынау артымда тұр. А, мен өртеніп кеткен, бергеле, мен қайта адамға айналуым керек. Қасына барасыздар да, морг дейтін мод. Ой, жазу шығады осындай. Бергел. О, тұршы, шықпай жатыр жазау. Тұрасыздар да, мына жақта мыналарды фокат өткізесіздер де, орнына мынаны ұстап вот. Міне, не айтпақшы, сіздерге қазір мынаны бергелі қайта орныма ауысып алайын. Қойдың бір жақсы жері, міне, қойға айналыстыр ғой. Бұл бүйтсеңіздер, шөп жейді да, бүйтіп тұрасыздар, шөп жейді, сосын бұлар шөп жегендей болып тұра қалады да. Қазір қайтадан қайтадан қойды. Ах, бергел, ешек. Осылай енді мына курица балапашкаға айналып кетейік. Міне, достар, секіресің. Мә, ей, ұшып жүрген дейсің да. Е, бой, кайф, кайф. Айтпақшы, кімге осы ма? Бергеле. Ойбай, мен адамға айналуым керек екен ғой. Тауық, қайдасың? Бері кел, тауық, тауық, братишка, бері тұр, қимылдама. Қазір жазу шығады, сосын басам. Бо, бо, мә саған, қашпа енді, тұр, тұр, тыныш. Енді бағана жүгіреміз, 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 сиыр. Ой, ох, соларды айтып қояйықшы. Міне, мен сиырмын. Бүйтсем не істейді, бүйтсем істемейді. Отырып тұрғаны білінбейді екен. Тош, менде бір ой бар дағыны. Ой, қазір бұны выживание ға айналдырамыз да. Сиыр бергеле. Маған жеп кетеді ғой. Ма. Ей, маған тиіспе, мен дейтін сенің досың ғой. А, тиісіп жатыр, маған тиісіп жатыр. Е, жоқ, и так и өліп жатырмын ғой. Базғайып отыр. Суға түсу керек. А, өліп қалдым. Возрождение. Зато мындай болып шығады екенсің. О, енді осымен видео аяқталады. Сау болыңыздар. Мод ұнаса, описанияға, ойбай, описанияға деп, неге, комментарийға ұнады деп және менде істелінді деп кетіңіздер. Және де видеоға лайк басып, коммент жазып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Сіздерге көптеген рахмет. Медуза айнап. Қазір творческий болайық. А, істелінбейді екен. Құрысыншы. Осы жерден видеоны аяқтаймыз. Сау болыңыздар, сау болыңыздар және сау болыңыздар. Чики пау.